бақытты әйел болу үшін не істеу керек, не істемеу керек? Жалпы әйелдің бағы не, соры не? Бақыт жайлы ойлама, бақытты бол жай ғана деп жүр ғой. Ең бақытты жанды көр, қарағанда айнаға. Демек, өзі бір әйелдерге не айтасыз? Бақытты бәрі іздеп жүр. Бақытты болғым келеді дейді. Ана имашымның, ұлымның кішіректеу кезінде ғой, бұзақылықты көп жасап қояды да, өз бір семьяда бір бала болады ғой сондай. Бір тиіп кеткен жері сынып жатады, бір бүлініп жатады. Одан кейін тетелес інісі ғой, енді ол керісінше өте мынандай жинақыда. Ту, имаш, тағы не бүлдірдің? Неге осындайсың сен дейді да, ана жерде бір батарейді бүйтіп жұлып алғанда су атқылап жатыр ана жерде. Сосын тұрып, имаш бүйтіп тұр. Ақылды болғым келем, бірақ қалай ақылды болуды білмеймін. Фотосы бар ма, көрсетіңдерші, мен де ақылды болайын дейді да, тәттақ. Сол демекші, сіздің сұрағыңыз, бақытты болғым келеді, бірақ бақытты болудың жолын білмеймін деген. Бәрі жолын іздеп жүр қазір. Байқайсыз ба, ақыл айтатындарды айтып жатқан кімдер? Сол қарапайым бақытты іздеп жүрген адамдар. Бақытты болғым келеді, мен де бақытты отбасының жарқырап жүрген әйелі болғым келеді дейді. Қалайша? Бақыт деген мен үшін ол бірінші сені 12 мүшеңді сау, ақыл есіңді түзу қып, сап-сауғы өмірге әкел. Денің сау ма, сен бақыттысың. Күнделікті ішетін қара шай, қара наның бар ма, басыңда баспанаң бар ма, сен бақыттысың. Енді бақытты әркім әртүрлі жағдайда түсінетін шығар. Мен үшін бақыт деген барыңды бағалау ғой. Шын бақытты болғысы келетін адам дейді ғой. Дүниеде өзінен төменге, дінде өзінен жоғарға қарап өмір сүретін болса, сол адам шын бақытты сезінеді. Дүниеде өзіңнен төменге дегенде, сол кезде сен өзіңнің қазіргі қолыңдағы барыңа шүкіршілік етесің да, шүкір деп. Ал дінде сенен жоғарыға, мысалға дегенде, сенің көлігің бар, оның көлігі жоқ. Ал көлігі бар адамның мысалға денсаулығы жоқ, сол көлікке отыратын деген сияқты. Сөйтіп бәрі салыстырмалы түрде ғой. Көбіне біз аспандап кетеміз да, бір қиялдап, болмайтын нәрсені айда аспаннан алғымыз кеп. Олай шарықтаудың, қалықтаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Барға қанағат етейік. Қазір жоқ па? Алдағы уақытта болады. Сабыр ғой, төзім, сабыр, сосын отбасылық барыңды бағалау деген сол отбасылық өмірде де сол ажыраспай, баланы жетім қалдырмай, отбасының шырқын кетірмей, сүтті үйітіп, барлығына жаңағыдай өсіріп, қағып, жеткізіп, көп дүниеде жаңағыдай сабырлы, төзімді, мейірімді, қайырымды бола білген кезде, сосын міндетті түрде жақсылықтың болатынын алда уақытта сенген кезде, өзің сол жақсылықтың болуына өз тарапыңнан көп үлес қосқан кезде, жақсы ой ойлағанда, Алла тағала бәрін реттейді. Бақыт ол жүректің тыныштығы, бақыт деген ол жаратқан Алламен екеуінің араңдағы бір байланыс. Сол байланысты орнатып алған кезде, сен ішіңдегі мұңыңды, сырыңды, өтінішіңді, тілегіңді жылап сұрайсың ба, қуанып тұрған сәттегі сезіміңді, қандай да болғандағы бүкіл ішкі әлемдегі сезіміңді барлығын сол жаратқанға шүкір етіп, жаратқаннан ғана осылай алақан жайып сұраған кезде, Алла тағала міндетті түрде сені құстай ұшырады.